Сәлем, достар, қалайсыңдар? Достар, бүгін Зайнап бізбен тағы да балық аулауға келді. Біз балық аулайтын боламыз, бұйырса. Және оның қолында осындай отырам деп алып келген заты бар. Қазір біз әкесі балық аулап жатқанда қасына барып отырам дейді. Уже күз, біз алдында жаз уақытында келген болатынбыз. Енді күз уақытында да бір балық аулап көрейік деп жатырмыз. Мына жақта уже жапырақтардың бәрі түсіп, прям күз болып жатыр ғой. Ағаштар құлаған. Осындай бір жерге келе жатырық. Міне, осындай речкаға келдік. Қазір осы речкадан, бұйырса, балық аулайтын боламыз. Мен енді басқа жерге барам. Ух ты, қараңыздар, қазір бір жерде көрсетемін, мынаны қараңыздар. Уже папам бүйтіп жайғасып қойыпты. Ана білесіздер ғой, бүйтіп удочканы қойып қоятын жер ғой, короче. Сондай қойып қойыпты папам. Достар, міне, қараңыздаршы. Мына жерге бізде екі қармақ қойып қойдық. Міне, және тағы қаяқта бар, Зайнап, көрсетші. Мынау тұр, міне. Міне, Зайнап бара жатыр. Қазір екінші қармақты көрсетеді. Міне, міне тұр екінші. Мына жақта екеуі тұр, төртеу. Еще мыналардың басында мынандай қоңырау бар ғой. Қазір балық түссе, олар деген шырылдайды ана қоңыраулар. Сол кезде келіп қарайтын боламыз. Достар, мына жерде уткалар жүр, қараңыздар. Екі утка жүр. Жақындаса біздің қасымызға, мен тағы түсіремін, достар. Қазір қарайық бүйтіп. Ана жақта кетіп бара жатыр уткалар. Кетпеңдерші деп. Және мені көріп қашып кетті. Негізі олар қатты жақындатып тұр. Олар шамалы адамдардан қорқады, достар. Біздің балық. Вау! Зайнап мәз ғой. Біз енді мектеп жаққа барып Найланы алып келеміз. Әкеміз әлі ана жақта балық аулап жақта қалды. Ал біз садикке барамыз қазір. Одан мектепке барамыз. Барлығын алып, қазір қайтып келеміз. Біздің үйде барлығы балық аулағанды жақсы көреді ғой. Иә, мен де жақсы көремін. Жаңа Зайнап уже бір балықты ұстағанын қарап, көріп кеттік. Енді қазір келесілерін қараймыз. Достар, достар, біз келдік. Және де жаңағы біздің папа біз уже балық, үш балық аулап кеттік. Давай, көрсетші. Міне, балық ұстады, достар. Біз қатты қуандық. Үш балық ұстап. Қазір қайтамыз. Мына жақта балдар да көп. Мыналарды қара, ана қосылып бара жатыр. Бәрі бір біріне қосылып жатыр. Білмеймін, не деген қарғалар мыналар деген. Вообще таусылмай жатыр ғой кәдімгі көп болып. Бағанадан бері қаншамасы кетті. Біздің қармақтарымыз тұр. Қазір, бұйырса, жиналамыз.